Сәлеметсіңдер ме достар? Бүгін сендермен бөлшектерді қосуды үйренеміз. Ең алдымен 5-тен 1 қосу 5-тен 2. Бұл бөлшектерді қосу үшін бұлардың алымдары мен бөлімдеріне қараймыз. Бөлімдері 5 бірдей, ал алымдары әртүрлі. Егер бөлімдері бірдей болатын болса, біз оларды қосу бізге оңай болады. Бөлімді қалдырамыз 5-ті, екеуіне де ортақ, ал алымдарын қосамыз 1 қосу 2. Тең болады 5-тен 3 болады. Бұл өте оңай. Ал келесі бізде бөлімдері әртүрлі. Оны табу үшін біз оларды бірдей бөлімге келтіруіміз керек. Ол үшін екеуіне де бөлінетін ортақ санды тауып аламыз. 3-ке де бөліну керек, 6-ға да бөліну керек. Ол бізде 6 саны. Олай болатын болса, 3. Сол 3-ті нешеге көбейткенде 6 шығады. 3-ті 2-ге көбейткенде 6 шығады. Олай болса, бөлімінде, алымында 2-ге көбейтемін. 6-ны нешеге көбейткенде 6 шығады. 1-ге көбейткенде, олай болса, алымында, бөлімінде 1-ге көбейтемін. Сонда 3 көбейту 2, алымында 2 көбейту 2. Қосу 6 көбейту 1, 1 көбейту 1. Тең болады 6-дан 4, қосу 6-дан 1. Тең болады 6-дан 5. 6-дан 5. Мінеке бөлшектің нәтижесінде 6-дан 5 шықты. Келесі бізде енді бұл жерде 1 бүтін аралас бөлшек деп аталады. Аралас бөлшекті қосамыз. Ол үшін тура жаңағы сияқты бөлімдері әртүрлі екен. 8-ге де 4-ке де бөлінетін санды табамыз. Ол бізде 8, яғни 8-ді 4-ке бөлуге болады. Және де 8-ді 8-ге бөлуге болады. Олай болса, оны 8-ді 1-ге көбейтемін, алымында бөлімінде 4-ті 2-ге көбейтемін. Сонда 1 бүтін 8 көбейту 1, 3 көбейту 1. Қосу келесі бөлшек 2 бүтін 4-ті 2-ге көбейтем, 1-ді 2-ге көбейтем. Тең болады. Мына бүтіндерді қосамын, 3 болады. Мынау бізде 8. 3-ке 1-ді көбейтем, 3. Қосу 2. Тең болады 3 бүтін 8-ден 5. Міне осымен бөлшегіміз шықты. Балалар, маған тіркелуді және де комментарий қалдыруды ұмытпаңдар.